Женька, братан, жаңа үйің құтты болсын! Ойбай, мына жаңа шикарный үй алған екен, құтты болсын. Бірақ оның шикарныйлығында ешқандай пайда жоқ, ішінде тамақ жоқ қой. Біздің Айдос өзі істеп жатыр ғой, қарасайшы, өзі істеп жатыр ғой. Мына жерде жаңа үй болғаннан кейін жұмыртқаны қаптатып қойған екен. Біреу сатып алдым да, біреу, кім, әйтеуір новый район болғаннан кейін. Рахмет сізге, не деген той, не үйдің иесісіз. Нан жоқ. Кейін қонаққа Нан жоқ. Оны келтірейін деп жатырмық қой. Еще нан жоқ қой, нан жоқ, бірақ мынаның бәрі бар ғой. Рахмет, Айдос. Общаға қош келдің. Асымыз дәмді болсын. А, ну хотя бы асында бірдеңе бар ма? Ой, Алла.